Баршаңызға ассалаумағалейкум, құрметті жүргізушілер қауымы. Бүгін талқылайтын тақырыбымыз Яндекс аккаунттың бұғатталуы, Яндекс блокировка дейміз. Сол не себептен болады, қандай жағдайда болады, және сондай жағдайға түссек не істейміз, сол жайында айтып көрейік. Ендеше бірден себептеріне көшейік. Біріншісі бұл рейтинг. Рейтингіңіз 4-5-тен төмен болса, Яндекс блокқа түсіреді. Егер цифрасы өзгеруі мүмкін, енді Яндексте жаңалықтар өзгерістер көп болып тұрады. Екінші бір себебі Яндекс брендинг. Кейбір кісілер Яндекстің наклейкасын жабыстырып жүргісі келмейді. Сол себептен фото бақылауды өтетін кезде магниттен жасалған наклейканы жабыстырады. Бақылауды өткеннен кейін шешіп тастайды. Негізінде олай жасай беруге болады, бірақ Яндекс оны байқап қоюы мүмкін. Және байқап қойған кездер болған. Осыны ескересіздер. Үшіншісі Б нүктесіне жетпей тапсырысты аяқтау. Кейбір жігіттер, қыздар, жалпы жүргізушілер осы нәрсенің қызығына кіріп кетеді. Жаңағындай комиссия төлемеудің амалы ғой енді. Комиссия төлемейміз, тапсырыстан аз төлейміз деп тапсырыс түскен аяқтап тастай береді, аяқтайды. Бұл қызығына кіріп кетеді, бір сөзбен айтқанда. Егер осы әрекет жалғаса беретін болса, Яндекс оны бақылайды, күндердің күнінде бұғаттап тастайды. Бұны да жасауға болады, бірақ аптасына 2 рет, 3 рет үлкен бір тапсырыс түскен уақытта комиссиясын ұстап қалу мақсатында, мысалы 5000 теңгелік тапсырыс түсетін болса, енді оның комиссиясының өзі 1000 теңге болып тұр. Яндекстің өзінің алатын паркпен қосқанда 1000 теңге басқасы. Сол кезде бір 2-3 рет істесеңіз болады, бірақ күнде емес. Төртінші бір мәселе, сіздің белсенділігіңіз мысалы делік төмен, А нүктесіне бардыңыз, барғаннан кейін Б нүктесі шықты. Қарасаңыз, сіздің мүлдем жоспарламаған жеріңіз айдала, бір сөзбен айтқанда, не істейсіз? Жолаушыға звондайсыз. Өйткені сіз бас тартатын болсаңыз, белсенділігіңіз мүлдем түсіп кетеді. Жолаушыға звондайсыз да айтасыз: пәлен түген машинем бұзылып тұр, желі шығып кетті, гаиге ұсталып қалдым енді деп мысалға. Сондай кезде ол жарайды дейді. Жарайды дейді, бас тартатын. Бірақ бас тартқан уақытта оған қосымшасында бірнеше себептер шығады. Не себептен бас тарттыңыз? Жүргізуші маршрутын өзгертіп тастады, А нүктесіне келмеді, жүргізушінің ұсынысы бойынша бас тарттым, сосын телефонын көтермеді деген сияқты бірнеше себептер бар. Енді сол себепті ол таңдайды ғой, не себептен бас тартқан. Таңдайды, сол сіз бірнеше рет оны жасайсыз, бірнеше рет ол жолаушылар соны көрсетеді. Сөйтеді да Яндекс айдың соңында сізге хабарлама жібереді. Сіздің ұсынысыңыз бойынша көп тапсырыстардан жолаушылар бас тартты, келесіде олай қайталамаңыз деген сияқты ескертулер. Егер ондай болса жақсы, ондай ескерту болса жақсы, мүлдем бұғаттап тастауы мүмкін. Соған абай болыңыздар. Содан кейінгі бір себеп, бұл жаңағындай жолаушылардан қосымша жолақы сұрау. Коэффициентсіз мысалы тапсырыс ұстадыңыз, болады кейде, 12 километрге 980 теңге шығарып береді. Оның ұсталатын комиссиясы бар. Қысқасы бір 600-650 теңгеге барасыз сол жерге 12 километрге мысалы. Дым ынтаңыз жоқ баратын, көңіл күйіңіз жоқ, сөйтесіз айтасыз: жолаушыдан сұрайым қосымша жолақы деп. Ол да өте қатты әсер етеді, кері әсерін тигізеді. Олай жасамаңыздар мүлдем. Ал мейлі бұның барлығы блокқа түсті делік, Яндекс бұғаттап тастады, не істейміз? Біріншіден Яндекстің орталығына жазамыз, өзінің орталығына қосымша арқылы. Жалынасыз, жалбарынасыз. Екіншісі, ол болмаса таксопаркіңізге хабарласасыз, айтасыз: менде осындай жағдай болды, менің атымнан өтініш жазсаңыздар. Яндекс кәдімгі жүргізушіден қарағанда таксопарктың өтінішін бірінші қарайды.
солай жасап көрсеңіз болады. Егер ол болмаса, досыңызды тіркейсіз, кімнің жүргізуші куәлігі бар, досыңызды тіркейсіз. Бірақ бұнда бір мәселе, фото бақылаудың уақытысы бір күнде, 2 күнде келіп қалған кезде досыңызды іздеп жүресіз. Қай жерде жүрсің, фото бақылау өту керек деген сияқты. Бұл да бір ыңғайсыздық туғызады. Одан кейінгі бір жасауға болатын нәрсе бұл енді бұл ең соңғы мәселе. Ең соңғы жасалынатын нәрсе дейді ғой енді. Мысалы, правам, жүргізуші куәлігім жоғалды деп, білмеймін қай жаққа тапсырыс береді өзі. Халыққа қызмет көрсету орталығы немесе жаңағы басқа да орталыққа барып тапсырыс бересіз, жоғалды деп. Одан кейін жаңа куәлікті алғаннан кейін сізге жаңа нөмір беріледі. Сол жаңа нөмірмен, жаңа телефон нөмірмен қайтадан тіркелесіз. Ол кезде тіркеледі. Бірақ бұған жеткізбеген абзал әрине. Дегенмен басқа жұмысы жоқ, басқа табыс көзі жоқ кісілер болса, амал жоқ болса, енді соны жасайсыз. Бірақ бірінші праваңызды лақтып жүресіз ба, білмеймін ғой, енді екеуін қолданып жүрмеңіздер тағы да. Заңды жауапкершілікке ілініп кетті, Құдай сақтасын. Егер бұның бәрі болмаса, жаңа права да шықпайтын болып кетсе, бір белгілі бір себептермен, ондай кезде индрайверді қосасыз. Ол жақтың да бір жақсы бір тапсырыстары болады. Бірақ енді білеміз, көпшілігі 80-90% суммалары төмен ғой, енді ол жерде төмен баға береді. Дегенмен де ол жерде жақсы бағалар беріліп тұрады. Оның өзінде жүргізушілер оны жылып алып кетеді, қарап өтпейді. Шамалап осылай. Қысқасы, көліктеріңіз бұзылмасын, жаңағындай келеңсіз жағдайға ұшырамаңыздар, ондайға жеткізбеңіздер, барынша таза істеңіздер. Неғұрлым таза істесеңіздер, соғұрлым рейтингіңіз де жоғары болады, блокқа түсіп қалу қаупі де болмайды деген сияқты. Жолда сәттілік, бұзылмай жүріңіздер, әрдайым жолдарыңыз ашық болсын. Шайпыл тастайтын жолаушылар көп болсын. Ат көлігіңіз аман болсын. Ассаламағалейкум.